Басты экономикалық трендтер еліміз тұтынушыларының мүдделері және ақшаларыңызды үнемдеу жолдары. Халықтық экономика ақпараттық бағдарламасында. Армысыздар. Бүгінгі бағдарламада қазақстандықтардың кейбіреулері не себептен шетелге шыға алмайды? Айтулы достың малы бір, немесе жолдасымен ортақ бизнес жүргізудің теріс жақтары бар ма? Жүргізуші куәлігін аламыз және үнемдейміз. Қазақстан мен әлем экономикасындағы ең қызғылықты оқиғалар туралы қысқаша. Мүмкіндіктер көбейді. Еліміздің тұрғындарына мемлекеттік электрондық қызметтер қолжетімді бола бастайды. Осы жылдың қараша айынан бастап, отандастарымыз өз тұлғасы жайында мағлұмат беретін. Мәселен, жылжымайтын мүлік, автокөлік пен алынған лицензиялар сынды мәліметтер алу үшін жеке кабинетке кіре алады. Сонымен қатар пайдаланушыларға түрлі хабарламалар жіберілетін болады. Мәселен, құжаттарды алмастырудың мерзімі немесе баланың балабақшаға тіркелген кезегі. Ал келесі жылы зейнетақы аударымдары, некеге тұру және баланың дүниеге келуі туралы анықтамаларын алу қызметтері қосылады деп жоспарлануда. Қауіпсіздік ең алғашқы шарт. 2020 жылға қарай Қазақстанның барлық әуежайлары азаматтық авиация халықаралық ұйымының стандарттарына сәйкес болуы тиіс. Еліміздің 18 әуежайы заманауи бағыттау құрал жабдықтарымен қамтылады. Осыдан шығатыны жолаушылардың шуы бұрынғыдан да қауіпсіз бола түседі. Келесі жылдан бастап қазақстандықтар британдық визаларды жеделдетілген тәртіппен алатын болады. Бұрын тұманды Альбион еліне кіру үшін 2 аптаға жоқ уақыт жұмсалса, енді құжатты жасауға 5 күннен артық уақыт кетпейді. 2015 жылдан бастап қарастырудың басымдық жүйесі Астана мен Алматы қалаларында, кейінректе Қазақстанның басқа қалаларында іске қосылады деп жоспарланып отыр. Бұл нарыққа қатысты бүгінгі ең қызғылықты шұғыл жаңалықтар болатын. Келесі кезекте өз құқығы мен мүддесін қорғаушылар қауымына арналған тұтынушы және заң айдары. Биылғы жылы мыңдаған қазақстандықтар шетелге шыға алмай қалды. Оның басты себебі қайтарылмаған қарыздар. Көп жағдайда қарызгерлерді шекаралық тексеру кезінде қайтарып жатады. Мәселе әлбетте жағымсыз. Демалыссыз қалу қаупі кімге төніп тұр және қарызгерлер тізіміне ілінбеу үшін нені білу керек? Жауабы алда. Алимент төлемедіңіз бе? Алыс елдегі туыстарыңызбен қауыша алмайсыз. Салық немесе айыппұлдардың өтелмеген үшін Түркияда жоспарланған демалыс жүзеге аспайды. Оның себебі борышкер өзінің барлық қарыздарын қайтармағанша басқа елге аттан алмайды. Қарызгерлер тізіміне ілігу қиындық тудырмайды. Айталық коммуналдық қызмет ақысын төлемеу. Өтелмеген қарыз негізге алынып отырып сотқа берілген болса, шетелге шықпау туралы қаулы шығады. В любом случае судья. Қандай жағдай болмасын, сот орындаушысы қарызгерге борышын өз еркімен өтеуге мүмкіндік беру керек. Содан кейін ғана шара қолдануға болады. Егер адамға алдын ала ескертусіз басқа елге шығуға тыйым салынса, ол кісі шағым жазып белгілі көлемде қаражат талап етуіне құқылы. Қазақстан Республикасының атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушыларының мәртебесі туралы заңның 2-ші тарауының 33-ші бабына сәйкес елден шықпау туралы қаулының көшірмесі Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметіне және қарызгердің өзіне жеткізілуі тиіс. Барлық қарыздар мен айыппұлдар өтелгеннен кейін жағымсыз жайтқа тап болған адамның тегі қара тізімнен сызылып тасталуы тиіс. Оған бірнеше күн уақытыңыз кетуі мүмкін. Содан кейін ғана шығуға деген уақытша тыйым өз күшін жоғалтады. В любом случае, шекарашы шектеуге тап болған адамға осындай талаптың бар екенін және оны кім салғанын қарызгерге мәлімдейді. Қарызгер сот орындаушысына тиісті қарыздар мен айыппұлдарын төлейді және борышының өтелгені туралы анықтама алады. Осы құжаттың негізінде базада электронды түрде сақталғанына қарамастан шекарадан өтуге мүмкіндік алады. Жолдан қайтып көңіл күйіңіз бұзылғанын қаламасаңыз, аты жөніңізді Әділет министрлігінің сайтынан қарызгерлер тізімінен іздеңіз. Мамандардың берер кеңесі сапарды жоспарламай тұрып шудан 10-15 күн бұрын бар қарыздардан құтылу. Қызғылықты дерек. Финляндияның көлік жүргізушілеріне салынатын айыппұл көлемі құқық бұзушының табысына байланысты салынады екен. Осылайша көлемі 170 мың евроны құрайтын ақшалай жазалауды, жылдық табысы 7 миллион евроны құрайтын жүргізуші тартты. Тұтынушылық мүддеңізді халықтық экономика бағдарламасымен бірге қорғаңыз. Кезекте даулы сұрақ айдары. Жан досыңмен ортақ іс бастаудың қажеті бар ма? Қазақстанда миллионға жуық жекеменшік ұйымдары бар. Мемлекет тарапынан шағын және орта бизнеске ден қойылуының арқасында іскерлік саласы қарыштап дамып келеді. Дегенмен өз ісіңді бастап, оны ілкімді дөңгелету оңай емес. Жеке кәсіпті досыңмен бастаған әлдеқайда жеңіл. Қаржылық демеуде бар, қиық тірескен жақын адамда қасыңда.
Алайда досыңа ат берме, ат берсең ақырын жүрдеме деген даналар сөзі де бекер айтылмаса керек. Аталмыш бизнестің егжей-тегжейлерін анықтап көрейік. Достыққа негізделген істің негізгі артықшылығы – жалдамалы жұмыскерге арта бермейтін сенім. Жұмыс дұрыс жүрмей жатса, дос жағдайды түсініп, төмен жалақыға жұмыс дей тұрады, кейде тіпті қаржылай көмектеседі. Кәсіпті құрушылар бір-бірінен маңызды ақпаратты және қандайда бір мәселелерді бүгіп қалмайды. Екеуміздің арамызда бизнесте болсын, жеке қарым-қатынаста болсын, ешқандай құпия жоқ. Барлық мәселелерді бірге шешіп, бірге отырып, бір қорытындыларға келеміз. Шындығына келгенде, осы сынды бизнес құру кезінде ымыраға келу маңызды. Нағыз достықтың көрсеткіші осылар деп айталам. Решение принимается коллегиально. Қалай болғанда да аталған бизнес түрінің өз кемшіліктері жетерлік. Компанияның дамуына және кіріс көлемінің артуына қарай серіктес жолдасынан көбірек пайдаға кенелгісі келеді. Кейде істес адамдар достық қарым-қатынасын пайдаланып, жұмыстың керекті көлемін дұрыс атқармай жатады. Сондықтан жұмыс ауқымының біршама бөлігі екі іскердің біреуіне ғана жүктелуі мүмкін. Кәсіпкерлер достарда кіріс пайда болған кезде қиындықтар туы мүмкін. Бизнес жақсы дамыса, артық ақша дұрыс бөлінбеген пайда орын алады. Қарама-қайшылықтар дау-дамай басталады. Кейбіреулері бизнесті бөлуге тырысады, ал біріктірілген бизнес жүйені бөлуге келмейтіндіктен құлдырап жатады. Осындай келіспеушіліктер кесірінен бизнес зардап шегетте, ақыр аяғында жабылады. Кәсіп түбі нәсіп демекші, айналысып жатқан ісіңіздің өрге домалау үшін мамандардың кеңесіне құлақ түрген абзал. Мысалы, істі студенті кештерден және бірге балық аулау кезде ғана араласқан таныспен ашуға болмайды. Жаңадан бастап келе жатқан кәсіпкерлерге қатысты алтын қағида – жұмыс пен жеке қарым-қатынасты байланыстырмау. Бұндай міндеттермен түскен табысты бөлісу туралы келісім шартқа отырған дұрыс. Бұдан әрі бағдарламада экономикалық көрсеткіштер айдары. Қазақстан жұмыс берушілерінің қандай үлесі бухгалтерлерге жалақы төлеуге дайын. Қазақстандық рекрутингтік компаниясының зерттеулеріне сәйкес, ағымдағы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша Атыраудағы бухгалтерлердің орташа жалақы көлемі 120 мың теңгені құрайды. Астана мен Алматыда 110 мың теңге, сәл төмен көрсеткішті Ақтау көрсетіп тұр. Аталған саладағы ең жоғары айлықты Атырау қаласы ұсынды – 900 мың теңге. Бұл көрсеткіштен төмен еңбекақы Астана қаласының жұмыс іздеушілеріне ұсынылады екен. Енді үнемдеудің жолдары атты ең тиімді айдарға кезек беріледі. Жақсыны пайдалымен ұштастыра білу өнер. Ұтымды бағамен жақсы авто мектеп таңдаймыз. Бүгінде жүргізуші атағына ие болу арзанға соқпайды. Көлік тізгініне отыруды растайтын куәлікке қол жеткізу үшін автомектептен сабақ алу керек. Дәрістердің орташа бағасы шамамен 45 мың теңге. Көптеген оқыту орындарында жүргізу сабақтарының ақысын жеке төлеу керек. Оның құны сағатына 1000-нан 3000 теңгеге дейін жетеді. Мұндайда үнемдеуге септігін тигізетін әрекетті тәсілдерді қолдану керек. Айтарлықтай сома қалтаңызда қалғанын қаласаңыз, көлік жүргізу курсынан қыс мезгілінде өтіңіз. Суық мезгілде дәріс алу бағасы екі есе арзан түседі. Оған қоса мамандар құрғақ асфальтқа қарағанда көктайғақ жолда айдап үйренген дұрыс екен алға тартады. Қиын болса да нәтижелі. Кешкі дайындыққа көп адамдар келетіндіктен күндізгі сабаққа жазылу үнемдеудің тағы бір жолы. Күз уақытында көптеген автомектептер студенттерге түрлі жеңілдіктер ұсынады. Осылайша сабақ құны 20%-ға арзандайды. Сіз білмейтін тағы бірнеше тәсілдер бар. Кейде бір курс студенттері 4-5 адамнан топ құрып келсе, адам санына қарай жеңілдіктер жасаймыз. Мектепті бітірген түлектерге біз купондар таратамыз. Осылайша куәлік алған адам өз достарын, туыстарын, жақындарын шақырып, түрлі жеңілдіктерге ие болуға мүмкіндік береді. Автомектепке баруды ұйғарсаңыз, өтінішті онлайн тәртібінде жасау мүмкіндігін сұрастырып алыңыз. Кейде бұндай әдіспен 10 мың теңгеге дейін үнемдеп қалуға болады. Қымбат көліктерде үйрететін оқу орындарын таңдаудың қажеті жоқ. Себебі олар оқу сапасына әсер етпейді, және құны 1,5 есе артық тұрады. Жеңілдіктер купондарын елеусіз қалдырмаңыз. Мысалы, 3 мың теңге төлеп, 20 мың теңгеде үнемдеп қалуға болады. Көлік жүргізушісінің куәлігін алғаш рет тапсырғаннан ала алмадыңыз ба? Қамықпаңыз, одан да оңтүстік Корея тұрғынына қарап табанды болуға үйреніңіз. Өжет әйел жүргізуші куәлігін 69 жасында 950-ші рет тапсырғаннан кейін алған. Теория Қайсар апаға 5 жыл бойы берілмеген екен, ал тәжірибе әлде қайда тез игеріліпті. Емтиханды ол 10-ші рет тапсырған кезінде меңгеріп алған екен. Қаржылық мүмкіндіктеріңіз бен мүдделеріңізді ұдайы жадыңызда ұстаңыздар. Сау болыңыздар.